Халықтарымыз олын әр жалғастырамыз. Тараз көшелері тас түнекке айналған. Себеп жолдарда жарық шамдары жоқ. Бірнеше жылдан бері шешімін таппаған мәселеге тұрғындарда наразылығын білдіруде. Әрине, себепсіз емес шақардағы 1300-дей наса көшенің тек 209-ында ғана жарық бар. Әріптесім Мерей Байет толығырақ баяндайды. Бұған дейін жарықтың мәселесі желілерде талай жазылған, бірақ жылы жабылған қақпақтай қалалықтардың талабы билікке жетпеген сыңайлы. Жүргінші бұлай тұрсын қала көшелерінде көлікпен қатынау қауіпті бола бастаған. Свет жоқ мынау. 6-шы микрорайон Сифулина. Қараңғы. Мына пешеход адамдарды не өтсе көрмейсің ғой мысалы. Мына мысалы пешеход адамдар мына қараңдар. Көрмей аламыз мысалыға да, свет болмаса. Қала тұрғындары жарық шамның жоқтығынан кеш түссе болды, далаға шығудан қаламыз дейді. Балаларын мүлдем сыртқа жібермеуге тырысады. Қараңғыда көше қауіпті әрі қорқынышты. Орталықта бола тұра Дулати көшесінде де осы жағдай. Халық әкімдіктен көмек сұраған мен жауаптылар қалтадан қаржы шығару керектігін айтқан. Көшемен жүру өте қауіпті. Қазылған жер көп. Су желісінде жөндеу үшін қазып тастаған. Қартымыз бар, балалары бар дегендей. Кім білет, мертіп қалама деп қорқамыз. Вот 20 лет назад мы живем. Бұл көшелерде жарық 20 жыл бұрын жанған. Содан бері тас қараңғы. Өткенде жарыққа жауапты мамандарды шақырғанбыз. Олар 15-20 мың теңгеден жинасаңдар қойып береміз деп кетті. Бұны қалай түсінуге болады? Ондай қаржы болса өзіміз ақ қояр едік. Аталған мәселемен қала әкімдігіне арнайы бардық. Сөйтсек, проблеманың тамыры тереңге кеткен сыңайлы. Облыс орталығында 1330 көшенің тек 209-ы ғана жарықтандырылған екен. Қала билігі бұл бағытта былтыр жұмыс бастаған. Яғни аталған 209 көшені жарықтандырып бастаған. Бірақ оның өзінде мердігердің құжаттары дұрыс болмай, іс сотқа өткен. Ол жұмыстарды биыл жалғастырмай отқан себебіміз қазір сот процестері жүріп жатыр ол компаниямен. Өйткені ол компания сол жұмыстарды бастардың алдында өздерінің жобалық сметалық құжаттарын толығымен бекітпеген, көп жұмыстар қалып кеткен. Бүгінгі таңға ол жұмыс тоқтап тұр. Әкімдік өкілі қалған 1000-нан аса көшеге қаржы қаралмағанын айтады. Әзірге ауысқан ескі шамдарды түгі жоқ 4-5 көшелерге ілмек. Оның өзі сот процесі біткен соң ғана басталатыныз. Ал бұрындырақта айтылған ақылды жарықтандыру жобасының болашағы әзірге бұлыңғырлау болып тұр. Мерей Байет, Шыңғысхан Кеңесхан, Алматы арнасы, Тараз.